Ассалому алейкум. Бүгін 8 наурыз халықаралық әйелдер күні. Ақ жаулықты әжелерге, аяулы аналарға, сұлуда сымбатты қыз-келіншектерге құрмет көрсетілетін мереке. Эфирде Ахтанов 54 ток-шоуы хабардың бүгінгі шығарылымы аналар тілегі тақырыбына арналып отыр. Біздің редакцияға хабарласып, мұң мұқтажын айтқан аналардың тілегін мереке қарсаңында орындауға күш салдық. Талап тілектерін тиісті орындарға жеткізуге тырыстық. Сол себепті студияға мамандарды арнайы шақырып отырмыз. Аналардың алдына келіп жауап беруін, базынасына құлақ түруін сұрадық. Сондай аналардың бірі Жанша Кеңесова. Ол 24 жылдан бері құжатын ала алмай жүр. Өзінің айтуынша, оралман емеспін. Айтеке би ауданда туып өстім дейді. Нақтырақ айтқанда осылай. Ал ол не себепті құжат ала алмай жүр? Сюжет көріп алайық. 24 жылдан бері сергелденге түсіп жүрген Жанша Кеңесованың бір ғана тілегі бар. Ол қолына құжатын алып, Қазақстан Республикасының азаматы атану. Ақтөбенің Айтеке би ауданда туып өскен ол өзінің қалай оралман болып кеткенін әлі күнге түсінбейді. Ресейден келдің, оралман мәртебесін алуыңыз керек деген заң мекемелеріне ол өзінің Ресейде тұрмағандығын, ол жаққа тек науқас адамның күтімін жасау үшін барғандығын 24 жыл бойы түсіндіре де дәлелдеп те бере алмай жүр. Құжатын рәсімдей алмай жүрген ол бірнеше жылдан бері құжат береді деген мекеме біткеннің бәрін жағалап шаршаған. Міне, халыққа қызмет көрсету орталығына құжат рәсімдеуге келіп тұр. Бірақ бұл жердегілер басқалай жауап айтты. Сіздің құжаттарыңыз ама дұрыс толық емес. Біз соны тек қана толық құжаттарды қабылдаймыз стандартқа сай. Егер де сіздің қандай да бір құжаттарыңыз жоқ болмағанда, біз құжаттарыңыз толық емес туралы отказной расписка шығарып береміз. Соны қазір біз сізге қолыңызға береміз. Және түпкілікті документті алу ең соңғы сізде результат сол ғой. Енді соны алу мақсатында сізді тек сол жұмыспен қамту өзіне жаңа услугодатель өзіне жібереміз. Малесева 101-ге сол жаққа барып толықтай консультация алып келіңіз. Жарайды ма? Екі ортада өзін доп сияқты сезіну Жанша Кеңесова үшін үйреншікті болып кеткен. Халыққа қызмет көрсету орталығы тағы да құжатыңыз дұрыс емес деп басқа мекемеге жіберді. Олар жіберген мекеме оралман мәртебесін беру бөлімі. Бірақ ондағылар бұл кісіге де мардымды жауап айтпаған. Ақырында бұл кісіге сіз оралман емессіз деп 24 жылдан кейін өзіне ертеден белгілі нәрсені жаңалыққа башыпты. Біреуі болса да түсінді ғой деп қуанған әйелдің қуанышы ұзаққа бармады. Өйткені ол құжатты да бұл мекеме бермейтін болып шықты. Сөйтіп кері қарай көші-қон басқармасына жол сілтеді. Басқармадағылар болса лайықты жауап айтпаған. Жанша Кеңесованың өзін ортаға шақырайық. 24 жылдан бері құжат ала алмай жүрмін деп біздің студиямызға, редакциямызға хабарласқан болатын. Қош келдіңіз. Жанша апай, енді сіз 1994 жылдан бері құжат ала алмай жүрмін дедіңіз. Енді бұл аз уақыт емес. Не кедергі? Толған кезде Россиядан несінен паспорт алғанмын. 94 жылға дейін үлкен қарт кісіні күтуге тек барып келіп жүрдім. Осы Ақтөбе облысы бойынша оқыдым, оқуымды бітірдім. Ояққа мен прописке тұрған жоқпын негізінде. Содан бері мен документсіз қалдым. Құжатсыз жүрдім. Әр дайындадым, бері дайындадым. Болмағасы маған оралман азаматтығы жоқ, мындай куәлік берді. 2010 жылы алдым. Мен содан бері келатырмын. Азаматтықты әлі ала алмай. Енді сіздің құжаттарыңыз не себепті жоқ? Не себепті жоқ болған? Осы уақытқа дейінгі құжатыңыз қайда сонда? Біз деген... Сіз өзіңіз айтасыз, Айтеке би ауданында тұрдым деп? Айтеке би ауданында тұрдым. Айтеке би ауданында тұрдым. Қазір сияқты пропискедемін негізінде, тіркеуде тұрмын. Біз бала кезімізде үйіміз өртеніп, бүкіл құжатымыз содан өртеніп кетті. Содан мен құжатсыз қалып қойдым. Сонда құжатсыз жүрген жалғыз өзіңіз бе? Балаларыңыз, жолдасыңыз? Балдарым куәлігін сот пенен, менен алдым балдарым куәлігін. Сотқа да жүгіндім, кіші баламның куәлігін сот арқылы алдым. Қалған екеуінің куәліктер бар. Нелерде бар, Қазақстан азаматы, жолдасында Қазақстан азаматы. Тек менің бір ғана нем осы. Бармаған жерім болған жоқ, мен миграцияға қайта-қайта бардым, аудандық миграцияға бардым. Неше жылдан бері дайындап келатынмын. Соңғы барғанымда мен қараша айында бардым. Ауылдан келеді. Сол кезде маған айтқаны миграцияның балдары. Апа, біз сізді көрген жоқпыз, танымаймыз біз сізді деді. Аман деген жігіт.
Өзімді мазақ қылып шығарды. Бір қағаздар берді, әне қабарыңыз, мен қабарыңыз, мына қағаздар мен жаңағы ка деген справка береді, сол справканы алып кел бізге. Содан кейін барып жаңағы сіз дейтін не бойынша, тіркеу бойынша шығасыз. Содан кейін жаңағы неге посольствоға барасың деді. Посольство отказный алып. Сізге қашан айтты ол жаққа барасыз деп? Ноябрьде, осы алдында жылдарда айтып жүрді. Мен айтам, мен неге мен посольство барам? Мен Қазақстан азаматымын ғой. Мен неге ояққа баруым керек? Жоқ, сонда сіз неге оралман деп жүр, біз соны түсінбей тұрмыз. Сол паспортты қазір мамандардан да сұраймыз, бірақ өзіңізді алған нем сол. Россиядан паспорт алдым деп тұрған сол 18-ге толған 90-шы жылдары кез келген жерден документ ала аласың. Қай жерде жүрмін мен? Сөйтіп мен паспортымды сол Россиядан алдым. Россияның Оренбург облысы Ясный ауданынан алдым. Маған кедергі болып тұрған сол. Енді осы жерде көші-қон басқармасының бөлім бастығы полиция подполковнигі Дәуренбек Дүйсенбайұлы келіп отыр. Осы кісінің өзінен сұрайық, өйткені сіз осы кісіге жолықтыңыз ғой. Мен Нұрболат Хайруллинге бардым, Бекболат деген кісіге бардым тоже. Ол кісілердің несі айтты маған баратын жерлеріне, бірақ бардым бәріне. Енді маманның өзінен сұрайық. Мәселесімен толық таныстым. Бұл кісі 1989-94 жылы аралықтан да Ресей Федерациясында тұрған, 91 жылы сол жақтан құжат алған. Біздің жаққа 94 жылы келдім деп өзі көрсетілген бізде құжаттар бойынша. Бұл кісі біз егемендігімізді алған уақытта Ресей Федерациясының аумағында тұрған. Сол себеп сол жақтан құжат алуына байланысты бұл кісі сол Ресей Федерациясының азаматшасы емес пе, азаматшасы емес пе, соны танып білуіміз керек біріншіден. Сол себепті бұл кісінің 2009 жылы біздің басқармаға өтініш беріп, 2010 жылы азаматтығы жоқ адамның куәлігімен құжаттандырылды. Бұл кісінің бізде оралманда тұрған мәртебе деген оралмандық мәртебесі туралы ешқандай мәлімет жоқ. Оралман болып саналмады бұл кісі. Енді бұл кісіні құжаттандыру үшін бізге Ресей Федерациясының аумағының бұл кісінің Ресей Федерациясының азаматшасы емес және ол жақта тіркеуде жоқ деген анықтама керек. Біздің конституцияның 10-шы бабының 3-ші тармағы бойынша біз екі елдің азаматтығы болмайды. Сол себепті қазіргі таңда бұл кісінің елшілікке жіберу себебі сол анықтама бөлуге Ресей Федерациясының азаматшасы емес деген. Яғни ол елшілікке барудағы мақсат бұл кісі оралман деген мәселемен емес. Оралмандық деген қатысы жоқ, бұл Ресей Федерациясының азаматшасы болып санала ма? Емес, сол жақта тұрғылықты тіркеуде тұр ма? А егер сол жақта тұрғылықты тіркеуде болып, егер сол жақтың азаматшасы болып саналса, онда бұл кісі сол консулство арқылы, елшілік арқылы Орал қаласында орналасқан сол жақтың құжаттандырылады. Ал ол жақтан анықтама берсе бізге, Ресей Федерациясының азаматшасы емес, ол жақ тұрғылықты тіркеуде жоқ деген, онда біз құжаттандырамыз. Орал жағына барып қайтуға қиынсың жүрген шығар. Біздер қазір эфирден шыққаннан кейін ол кісіден арыз алып, прям өзіміз тікелей жіберіп көреміз. Енді Орал қаласына бару туралы айтып жатырсыз, енді оны сіз кейінде сөйлесерсіз, бірақ оралман мәртебесі алу керек деген әңгіме қаяқтан шықты? Бұл кісіге мына қолындағы беріңізші апай, азаматтығы жоқ деген құжатты берген уақытта маған айтты дейді. 5 жылдан кейін сіз оралман мәртебесін алуыңыз керек деп айтты. 5 жылдан кейін документтерін әкеліп тапсырып, азаматтық ал деді. Осы уақытқа дейін бұл кісіге түсіндіру жұмыстары дұрыс жүргізілмеген сияқты. Бұл кісімен біз еріп редакциямызға хабарласқаннан кейін сіздерге жолықтық. Сіздерден кейін біз халыққа қызмет көрсету орталығына бардық. Өйткені сіздің басқарма сол халыққа қызмет көрсету орталығына жолдады. Біз онда барып едік, ол кісі жердегі кісілер бүгін негізі студияға келу керек еді, бірақ бізге бұл кісінің қатысы жоқ. Бұл кісінің мәселесімен біз айналыспаймыз деп ол кісілер бізге ресми түрде өздерінің хатын жіберді. Енді былай ғой, халыққа қызмет көрсету орталығына барады, бізге қатысыңыз жоқ дейді. Оралман мәртебесін баратын жерге жұмыспен қамту бөліміне барады, ол жердегілер айтады, бізге сіздің қатысыңыз жоқ, сіздерге барады, сіздің құжатыңызбен біз айналыспаймыз. Бұл кісі Аққош ортан Хәмшаянның ортасында жүрген ғой, енді анда барса былай, мына жаққа барса былай деген әңгіме айтады. Енді бұл жердегі туып тұрған мәселе халыққа қызмет көрсету орталығы айтады, сіз оралман мәртебесін алуыңыз керек. Сонда бұл кісіге нақты кім түсіндіріп жауап беру керек? Өйткені біз бұл кісінің оралман емес деген әңгімені сіздің басқармадан емес, біз бұл әңгімені жаңағы шетелдік жұмыс күшін үйлестіру және оралмандар мәртебесін беру орталығына барып білдік бұл кісінің оралман емес екендігін. Сол бұнда сол кісі, бұл кісі азаматтық емес, бірінші оралман мәртебесін алуым керек деген мәселемен жүр екен.
бізде мына оралман мәртебесін беру біздің мекемемен құжатымызға кірмейді. Но алайда егер де оралман мәртебесін алған жағдайда бізде жаңа анықтама сұратылмай жеңілдетілген түрде Қазақстан Республикасы азаматтығын қабылдайды. Бұл кісі сол себепті сонымен жүрген болу керек. Мен неге бардым? Нұр Отан партиясына бардым. Содан барып көмек сұрадым. Қалай жаңағы азаматтығымды қалай аламын? Өзі мен балдарым жәрдемақы пенсиясымды ала алмай жүрмін. Сол кезде мені Нұрболат Хайруллин кешірді. Мен сол кісінің приемына бардым, кірдім. Ол кісі барғаннан кейін маған жаңағыдай апа сіз оралымнан ең бірінші куәлігін алып алыңыз деді. Содан кейін барып біз сізге азаматтық береміз деді. Мен оралман куәлігін не үшін не себепті аламын? Мен Қазақстанның азаматы болсам, мен тек ояққа пропискке тұрған жоқпын Россияда. Тек сол жақтан құжат алғаным болмаса, мен ояқта пропискке болған жоқпын. Сіз осы бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, ауылға барып ауылға барамын. Ол соны айтып өтті. Иә, наурызда мен барамын мен ауылға. Сол не құжат, оны кім айтты? Маған деген оны дейтін ауылыңыздан барып жаңағы сол жақта тұрды деген қағаз алып келеді. Сол немен сіз ғана тек өзіңізді анық ақтап ала аласыз дейді. Қазақстан азаматы екенін ғана сол кезде сіз ақтайсыз дейді. Оған дейін ақтай алмаймыз. Біз сізді Қазақстан азаматы екенін біз білмейміз дейді. Ауылда неге тіркеуде болдың ба болмадың ба, бізге сол нақты қағаз керек дейді. Мен ана баламның куәлігін алған кезде мен сотқа жүгінгенде мен сол қағаздарды жинадым. Барын басынан бастап, қай жылдардан бастап мен сол неге тұрдым, бәрін жинадым. Бірақ 96 жылға дейінгі бізде қағаз сақталынбай қалған екен архивте. 96-дан былай қарай тауып берді. 96-ға дейін жоқ. Архивте сақталынбай қалған. Не себепті сақталмаған мен сұраған жоқпын. Бірақ сотқа мен сол баламның қағазын үшін, куәлігі үшін барғанымда мен сол қағаздарын бәрін жинап бергенмін. Керек қағаздарды. Енді ондай қағаз керек болса мен оны да алып бере аламын. Мен ауылға барамын. Бір жол түскенде, бір қаражат болған кезде ауылға барып мен оны алып келе аламын. Оны да не істеймін. Бірақ мен мынандай қылып тұрып доп қылып біреу оралмансың дейді, біреу оралман емессің дейді. Мен соған қынжыламын да. Енді осы жерде оралман мәртебесін беру бойынша шетелдік жұмыс күшін тартуды үйлестіру бөлімінен де келіп отыр, сұрайықшы. Біздің бөлім 2013 жылдан бері оралман мәртебесін функциясын алды, беруді. Бұл азаматша 2017 жылдың 31 қазанында бізге консультация келген болатын. Азаматшаның өзін айту бойынша ол өзіні оралман деп есептемейді. Ал заңға сәйкес оралман дегеніміз бұл Қазақстан Республикасы егемендік алғанға дейінгі тыс жерлерде тұрақты тұрған азаматтар болып есептеледі. Оралман мәртебесін беруде біздің мекеме функциясында болғанымен қазіргі таңда сон арқылы жүзеге асырылады. Ол бетте жаңағы өмір баяны тапсырылады. Оралман мәртебесін алу үшін бірінші өмір баяны еркін түрде, және оралман мәртебесін алатын азаматтың 3-4 сөреті 2 дана, және паспорты, жеке басын куәландыратын құжаты, және сондай ақ ол жаңағы тыс жерде тұрған дәлелдейтін құжаттар болып табылады. Ол дегеніміз жаңағы аттестаты болсын негізі, немесе оқыған дипломы, сол уақытта жұмыс істегені болсын, сондай құжат тапсырған жағдайда біз оралман мәртебесін береміз. Сонда бұл кісі енді оралман санатына жата ма, жатпай ма? Оралман санатына жатпайтын болып тұр бұл кісі, бұл қараған жағдайда. 91-ге дейін ол Қазақстанда тұрдым деп өзі айтып тұр ғой. Енді Дәуренбек Дүйсенбайұлына микрофонды жалғай қойыңызшы. Енді бұл кісінің мәселесі қалай шешіледі? Жаңағы Орал қаласына елшілікке барып келсе, сол жерден қағаз алып келсе, солай ғана реттеле ма құжат? Егер сондай анықтамасы болса, Ресей Федерациясына қатыстығы жоқ, азаматтылығына немесе ол жақта тұрғылықты тіркеуде жоқ деп. Бұл өткені сол жақтан құжат алғаннан кейін, құжат алған жерде қая құжат берілген уақытта тіркеуге тұрғылықты тіркелесіз. Ол өйтпесе құжат берілмейді. Сол себепті біз сондай құжат сұрап отырмыз. Егер оны Орал қаласына бара алмайтын болған жағдайда біз арқылы жаңағы эфирден шыққаннан кейін бұл азаматшадан мағлұматтар тексеруге рұқсат беретін келісім арызын алып сонымен жіберіп береміз. Енді бұл кісі одан әрі де құжатсыз жүре бермейді, құжат мәселесі түпкі мәселесінде шешіледі ғой. Шешіледі, Қазақстан азаматтығын алып қабылдаймыз. 24 жылдан бері сіз осылай құжатсыз жүрсіз бе? Сонда балдарыңызды қалай босандыңыз? Балдарымды тек ауылдық доғдырла үйде босандым.
Балдарыңыз мектепке барғанда, олардың құжаттары толығымен бар ма? Балдар мектепке барғанда, оларда құжат болған жоқ. Тек анықтама қағазбен барды. Қазір енді балдарыңыз үлкен ғой, есейді ғой. Иә, балдарым үлкен. Сол мен азаматтық жоқ куәлікті алғаннан кейін барып, мен балдарыма куәлік ала бастадым. Құжат рәсімдедім. Иә, құжаттарын дайындадым. Осы документтің жоғынан, құжаттың жоғынан мен некеге де өте алмадым. Қазір некеде емес. Некеде жоқпын. Неше балаңыз бар? Үш балам бар. Жолдасым қайтты, сонда некеге өте алмай кеттік ақыры. Құрат болмағасын. Мен ойлаймын, енді мынандай деген 24 жылдан бері келеткен бұл сұмдық нәрсе деп. 24 жылдан бері өзіміздің азаматымыз куәліксіз, құжатсыз, некеге де тұра алмаған. Мен ойлаймын, сіз деген мына осы студиядан кейін нәтиже шықпаса, сіз сотқа беріңіз осы мекемелерді. Сонда ол кісілер өздері сіздің құжаттарыңызды көмектеседі дайындауға. Бұл жердегі бір жағдайларды ескеретін болсақ, мүмкін кейіпкеріміздің өзі де бір уақыттарды жоғалтып алған шығар, арада құжат рәсімдейтін болмаса, жағдайы келмеген шығар, мүмкіндігі болмаған шығар, жаңа сіз айтқан жерлерге бару мүмкіндігі айтылмаған шығар. Бірақ бұл жерде кетіп тұрған қателік, бұл кісіге ешқандай тиісті жауаптың берілмегендігі, тиісті деңгейде түсіндірілмегенде болып отыр ғой мәселе. Өйткені бұл кісі айтты, барған жерімде құжатымды бетіме лақтырды, жаңағы ауыр сөздер айтты деген сияқты әңгімелерді айтылды. Ол әңгімелерді айтқанның орнына бір жақсылап түсіндірме жұмысын жүргізгенде мәселе басқалай болған болар ма? Енді сізге сұрақ, осындай құжатсыз жүрген адамдарға заң шара қолдана ма? Әлде құжат бермеген заң мекемелеріне қолданылатын шара бар ма? Біріншіден азаматтардың құжаттану азаматтың өзінің бірінші міндеті болып саналады. Ол 16 мен 18 аралығында Қазақстан азаматтық құжаттарын алып болу керек. Егер де жаңағыдай құжаттарына белгілі себептерін құжаттар алмағанда 18-ден асып кеткенде не болмаса Қазақстан Республикасының аумағында 1991 жылы 1 наурыздан бері тіркелмей жүрген көп азаматтар бар бізде құжаттан қалған. Оларға құжат жүрген үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ал құжаттың уақытылы тиісті уақытта бермеген адамдарға ше? Ондай жағдай болып жатса арызданып шарасын аламыз. Құжат беруші қызметкер, мемлекет қызмет көрсету. Енді жаншапай міне мамандар келіп отыр, осы жерде түбегейлі мәселені шешіп алайық. Сіз қазір эфирден шыққаннан кейін осы басқармамен байланысасыз. Бұл кісілер жаңа Оралдағы елшілікке өздерінің хатын жазады, жібереді. Содан кейін, сол қағаз анықталғаннан кейін ғана барып сіздің мәселеңіз солай шешілейін деп тұр. Ол уақытта жаңағы ауылға бару қажет пе, қажет емес пе? Ауылға бару қажеті жоқ. Тек қана сол елшіліктегі бір қағаз. Демек сіздің 24 жылғы уайымыңызды, құжат ала алмаған жүгірген еңбегіңіздің мәселесін сол бір қағазбен ғана шешілейін деп тұр ғой. Енді біз сіздермен әңгімемізді одан ары қарай жалғастырамыз. Өйткені 23 жылдан бері құжат ала алмай жүрген тағы бір ана келіп отыр. Алмагүл Мұхтарова біздің студиямызда. Алмагүл апай, қош келдіңіз. Енді сіздің мәселеңізге көшпес бұрын біз әуелі сюжет көріп алайық. Алмагүл Мұхтарованың да төлқұжатын ала алмай жүргеніне 23 жыл. Осы жылдарда санда да санатта да жоқ. Кезінде Ақтөбеде пәтер жалдап жүргенде үй өртеніп, құжаты қоса өртеніп кеткен. Соңғы 3 жылда құжатын беретін мекемелердің табалдырығын тоздырған ешқандай нәтиже жоқ. Көмек сұрап редакцияға хабарласқан тұрғынға көмектесуге тырыстық. Қаладағы көші-қон қызметі басқармасының азаматтық және иммиграция бөлімшесіне бірге барып жолықтық. Өмір бойы сол Қазақстанда тұрыватсыз ғой, да? Я вас Қазақстанда. Қазақстанда туылып. Ага. Неге уақытында құжат алмадыңыз? Сол уақытында болмады, сол ала алмадым. Қай жерде тұрасыз? Мен Хромтау районы. Хромтау ауданы. Иә, Новороссийск. Негізі тұрақты тіркелген тұратын мекенжайы бойынша Хромтау ауданы ішкі істер бөлімі көші-қон қызметі тобына сізге жолығыңыз қажет. Алмагүл Мұхтарова болса, Хромтаудағы көші-қон қызметінің басшысына жолыққандығын, осы уақытқа дейін құжатыңызды реттеп береміз деген құр уәдесіне сеніп келгендігін, кейін қабылдамай, құжаттың жетіспесінде қарамай, тіпті есігінен де қаратпай кері қайтарып жібергендігін, төзімінен сабыр кеткенін айтып ашуланды. Ал бөлімше басшысы былай деп жауап айтты. Хромтау аудандық ішкі істер бөліміне Қазақстан Республикасының азаматтығына тиісті қатыстылығын анықтау бойынша Мұхтарова Алмагүл деген азаматша жолыққан.
Алайда оған тиісті қандай құжаттар керектігін бәрін қолына тізімдемесін беріп, қандай құжаттар жинақтау керектігін көрсетіп, бәрін түсіндіріп жіберген. Алайда ол кісі аталған азаматша құжаттар толық жинамай алып келіп, сол себепті қайтан түсіндіріп, қайтан толық құжаттар жинақтауға жіберілген. Қазіргі таңда ол азаматшамен сөйлесу барысында 1974 жылғы үлгідегі алған ССР мемлекетінің төлқұжатын қайда жібергенде толық дұрыс айта алмайды. 92 жылдан бері қарай тұрғанда оны растайтын құжаттары, ешқандай құжаттары жоқ. Оқыған жеріне мектептен алу керек, справка анықтамаларын, сондай құжаттарын тапсырған жағдайда құжат мәселе шешіледі. Алмагүл апай, 23 жылдан бері құжат ала алмай жүрмін деп біздің редакцияға хабарластыңыз. Енді сонда 23 жыл бойы құжат рәсімдемей қайда жүрдіңіз? Енді адам болғаннан кейін адам баласы ауырады, сырқайды, жол жүреді, болмаса құжатты талап ететін басқа да орындар болады деген сияқты. Иә, сол жағдайым келмеді дұрыс енді. Мамандардың бәріне бардым. Ешқайсысы дұрыс жауап бермейді. Осы мына Хромтау районына неше мәрте бардым. Сіз Хромтау ауданы Ақжар ауылынан келіп отырсыз. Ақжар ауылынан келіп отырсыз. Қазір сол жерде тұрасыз. Иә, сол жерде. Енді сонда 23 жыл бойы құжат рәсімдемей жүрдіңіз бе, әлде қам-қарекетін осы уақытқа дейін жасадыңыз ба? Жасап келатырмын ғой сол. Жаңағыдай жауап береді. Егер барсаң то жиналыс болып қалады дейді, то уақыт болып қалады жабылады. Қай мекемелерге бардыңыз? Сол жаңағы көші қону несіне барып жүрдім сол құжатым туралы. Сосын сондай жауаптар береді. Сіз Хромтау ауданындағы бөлімшеге бардыңыз ғой, ол жердегі мамандар не деді? Жаңағыдай жауаптар береді, жаңағы мына неде документтеріңізді дұрыс емес, қайтадан дұрыстап келіңіз. И бір барсам тағы не өзгеріп кетті дейді, мынаны тағы да дұрыс емес, мынаны тағы басқа жерін дұрыстап келіңіз. Нақты қандай құжаттар сұрады сізден, не дұрыс емес дейді? Нақты мен оны білмедім, ұмытып та қалдым даже уже. Бірақ әйтеуір сол құжатын мына нені берген кезде уже дайындап алып барамын ішінде бәрін. Қайтадан ішін бүйтіп қарайды да, тіпті кейде қарамайды да, окошкіден уже адамдар очередь тұрады. Адам мен очередьім келіп қалған кезде уже уақыт болып қалады, сонымен жауып тастайды уже. Обед дейді, уже түстен кейін мен уже еліме қайту керекпін. Сіз о баста құжатыңызды болмады ма, әлде құжатыңызды жоғалтып алдыңыз ба? Қалай болды, соны айтып беріңізші. Менде бұрынғы қызыл паспорт болды ғой, одан кейін болған жоқ. Ол қызыл паспорттан кейін неге құжат рәсімдемедіңіз? Соны білмедім мен соны. Жоқ, сол қызыл паспортыңыз қайда? Қызыл паспортым сол үйде өртенгенде сонда өртеніп кетті. Сіздің де үйіңіз өртеніп кетті? Иә. Сонда өртеніп кеткен сонда үйлер бар. Содан бері ала алмай жүрмін. Дәуренбек дүйсенбайұлына қайтадан сұрақ қоямыз. Ол кісінің де мәселесімен таныссыз? Танысып, жеке қабылдауымда болды, айтып бәрі түсіндірілді. Тиісті құжаттар жинақтап, бәрін бізге бақылауға алып отырып, Хромтау аудандық ішкі істер бөліміне барып, сол жерден отырып сол мамандармен сөйлесіп, қабылдауға баратын қылып, бәрін сөйтіп шешкен болатынбыз. Сол құжаттарын жинақтап алып барса, бәрі енді қандай құжаттар осы уақытқа дейін бұл кісі жинай алмай жүр? Бұл кісінің қолында қазір қызыл паспортын бұрынғы 74-ші жылғы үлгідегі өртеніп кетті дейді. Енді өртеніп кеткендігі туралы нақты дерек жоқ, бірақ біз сұрастыру бойынша енді анықтаймыз оны. Содан кейінгі мәселе оққандығында Қазақстан Республикасы аумағында тұрғандығын растайтын құжаттар керек. Өмірбаяны жергілікті жерден тіркелгендігі туралы анықтама, әкімшіліктен оққандығы туралы анықтамалар болу керек. Осы Қазақстан Республикасының кеңесі істер мемлекет тарағаннан кейін осы Қазақстан Республикасының аумағында қалды деген растайтын құжаттар болса, біз Қазақстан Республикасының азаматтығына тиістілігін анықтап, соны анықтама беріп, соны құжаттандырамыз. Сонда айтыңызшы, осы 2-3 құжатты тапсыру үшін 23 жыл уақыт кетті ме? Оны мен 23 жыл бойында барсаң қабылдамайды ғой бірыңғай. Ең құрғанда бір алып қалса екен. Енді қазақпыз ғой, сіз жаңа қазақылыққа салындым, ауылдық жерде тұрғасын, ауылдың адамы деп, мен сол Хромтаудағы адам, шаруамды бітіріп берем, аузына аулақ тиын тебенін берсе деген әңгіме айттыңыз. Ол қандай әңгіме? Солай айтты, жаңағыдай тиын тебенін берсеңіз солай шешіп беремін деңізді деп. Сосын олай да келісетін болып мен ағылдым. Одан кейін сіз неге облыстық басқармаға барып жолықпадыңыз? Хромтаудан кейін мәселеңіз шешілмегеннен кейін?
Сол жұмыстан қолым босамайды, мен ешқандай да осы отырғанда да жұмыстан шығамын. Жоқ, енді сіз қазір қайда қызмет етіп жатырсыз? Мен жеке неде істеймін. Жұмыс орныңыз сұрағы құжат талап еткен жоқ па? Жоқ, мен жеке нелерде істеймін, кафеде істеп жатырмын қазір. Сіздің өзіңіздің құжатыңызға салғырт қарағаныңыздан да болып отыр ғой осы жағдайлар. Енді сіз Хұрымтаудағы адамға жолықтыңыз, ал енді учаскелік полиция инспекторына жолықтыңыз ба? Ауылдың ба? Жоқ, ауылдың не жолыққан жоқ. Жоқ, сіз сонда енді нақты талап етпедіңіз ба? Маған құжат әкел деп айтасыздар, мен кімге барып жолығайын, не істейін, не қылайын деген әңгімелер айттыңыз ба? Ондай әңгіме айтпадыңыз? Сонда ауылды учаскеге мен вообще жолық көрген емеспін. Сіз тек көші-қон бөліміне бардыңыз, Хұрымтаудағы сол жерден шешілмеді деді, салыңыз суға кетіп, сол жерден бір ғана жерге бар басыңыз соғып қайта бердіңіз. Аха. Солай бірыңғай соған барам, көші-қонның несіне жаңағыдай айтады, қайтадан қайтып келем, тағы бір айту ақшам болып, бір нағылын кезде тағы есіме түсіп тағы барам, тағы солай айтылады, тағы солай қайтып келем, солай дайындай алмай жүрмін. Енді сіздің құжатқа салғырт қарағаныңыз және жаңаға жалқаулығыңыздан да болып тұр ғой. Енді маманнан сұрайық, қалай шешілет бұл мәселе? Біз кеше менің қабылдауымда болғаннан кейін, сіз Хұрымтау аудандық ішкі істер бөліміне жіберіп, сіз оны тағы барған жоқсыз да? Сіз сояқты қызметкерлер күтіп отыр. Бұл кісінің енді біз бақылауымызға алып отырмыз, қалай құжаттарын бәрін толық жинап алып келсе, бұл жаңағы онда көп құжаттың қажеті жоқ. Осы жерде нақтылап айтып жіберіңізші, осындай құжаттарды тізім бойынша алып келіңіз деп тізімдеп беріңіз. Кісінің жаңағы Қазақстан Республикасының аумағында тұрып тіркелгенді растайтын ұлттық тұрғы куәлігі бір, өмірбаян жазу керек, бірінші өтініш. Содан кейін осы өмірбаян бәрі мына үшін жазылған ғой мысалы. Оқығандығын туралы растайтын, осы Қазақстан Республикасының аумағында білім алып осында тұрды. Бұл кісіні біз немен тексеріп көрдік, ол кісі еш жерде тіркеуде де жоқ. Бұрын соңды қызыл паспортпен жүргенде де тіркеуге отырмаған. Бұл құжаттар болмаған жағдайда үш адам бұл кісіні 10-15 жылда бұрын танитын 10-15 адам келіп растау керек, иә осындай азаматша. Бұл кісінің қолында құжаты жоқ ешқандай. Иә, бұл осы азаматша екенін растап берсе, біздер онда тексеріп қорытынды шығарып қолына анықтама береміз. Енді бұл жерде тағы бір мынадай проблема бар. Бұл кісінің өзінде құжат болмағаннан кейін бұл кісінің баласында да құжат жоқ. Қазір баласы 23 жаста, баласына да құжат алмаған. Енді мына жерде былай ғой, бұл кісі үйде босанады, үйде босанып қалып, ауыр күйде осы бірінші перзентханаға, қаладағы бірінші перзентханаға жеткізіледі. Содан кейін бұл кісі естісіз жатып, балаға басқаша фамилия айтып жіберген. Баланың тегі басқа бір әулеттің тегіне жазылып кеткен. Бұл кісі негізі өзінің әкесі жоқ қой баланың. Өзіне жаздырам деген баланы, бірақ жаңағыдай күйде жатып, естісіз күйде жатып, басқа фамилия айтылып кеткен дейді. Бірақ біз бұны өзімізше зерттеп анықтай келе, бұл кісі олай деп айтпаған, жаңағы қателесіп. Бұл кісінің, сіз нағашапаңыздың үйіңізде болыпсыз, сіздің анаңыз хабарласты бізге. Сіздің анаңыз хабарласып айтты, нағашапасының үйінде тұрды, сол үйде тұрғанда босанды, жаңағы нағашапасы есеңгіреп жүріп, перзентханаға алып барған, сол мына өмір мен өлімнің арасында жатқасын жерде балаға өзінің фамилиясын, нағашапасы өзінің фамилиясын берген бұл кісіге. Енді бұл жерде қызықты сәйкестікті қараңыз, сол перзентханада Алмагүл жаңа балаға Райымбаев деген фамилия беріліп кетіп тұр ғой. Енді бұл жердегі сәйкестік, ол перзентханада Алмагүл Райымбаева деген осы кісімен аттас адам босанады. Бұл кісінің баласы сонда басқа бір адамның баласы болып кетіп тұр. Перзентханаға жаңағы не жіберсе, солай деп жауап келіп тұр. Енді қазір мына жерде перзентхананың облыстық перинаталдық орталық директорының орынбасары келіп отыр. Сұрайықшы, бұл кісі сіздерде босанды ма? Біріншіден баланы туын тіркеу үшін негізі медициналық туу туралы куәлігі болып деп саналады. Сіз бізге 2017 жылы арызданып, біз сізге жауап бердік. Сіз бізге келгенде мен Мұхтарова Алмагүлмін деп таныстырдыңыз. Біз сізге жауап бердік. Мұхтарова Алмагүл деген азаматша 1995 жылы біздің мекемеде босанбаған. 95 жылы журналдарымыз толық сақтаулы.
Сондықтан сіз бізден сондай жауап алып отырасыз. Сіздің енді айтуыңызша, басқа фамилия мен келіп түскен сіз Райымбаева деген. Ол не себептен ондай фамилия айтқаныңыз, ол біз ондай тергеу жұмыстарды жүргізбейміз. Сіз біздің журналымызда Райымбаева Алмагүл деген азаматша босанды деген жазбасамыз бар. Бірақ ол сіз ба, сіз бес ба, біз оны тергей алмаймыз. Деп, бұл кісінің баласы мектепке барған, орта білімді алған, кейін кәсіптік лицейде оқыған, бірақ Мұхтаров деген бұл кісінің фамилиясымен оқып шыққан бала. Енді бұл жерде сол қалай болады? Ол балада ешқандай құжат жоқ, бірақ құжатсыз солай білім алып шыққан бала. Енді мәселе қалай шешілу керек? Медициналық туралы куәлікті біз анаға береміз. Сіз бізге арызданасыз, ол үшін сіздің жеке басыңызды куәландыратын құжаттарыңыз болу керек. Сіз өз жеке басыңыздың құжатыңызды алғанда, онда сонымен бізге келесіз. Осы жерде енді айта кетіңіздер, қалай шешілу керек? Бұл кісі сотқа жүгіну керек, қалай болу керек? Менімше, я екінші жолы ол туралы куәлік алу үшін екінші жолы сот шешімі болады. Өйткені сот арыз берушінің заңдық маңызы бар фактілерді куәландыратын тиісті құжаттарды өзге тәртіппен алу мүмкін болмаған кезде, не жоғалған кезде, ол тек сот шешімін алады. Сіз бізден басқа заңды түрмен Мұхтарова Алмагүлге деген куәлікті ала алмайсыз. Өйткені Мұхтарова Алмагүл деген азаматша бізде босанбаған. Енді бұл жерде былай ғой, бұл кісі біздің редакцияға солай құжатым жоқ деп хабарласқаннан кейін біз ойлағанбыз, бұл кісінің ғана құжаты жоқ екен деп. Сөйтсе, бұл кісінің баласының да құжаты жоқ. Содан кейін біз қалалық ахат бөліміне жолықтық. Қалалық ахат бөлімінің маманы айтты, ол кісі бізге қарамайды, облыстық ахат бөліміне, болмаса Хромтау ауданына барып, жаңа мәдениет бөліміне қарайды. Сол жерге барып жолығу керек деді. Енді біз әділет басқармасынан да, облыстық ахат бөлімінен де мамандарды шақырып отырмыз, сұрайық. Бұл кісі басқа текте деп айтылып тұр. Енді бұл кісі ол сол мен сол адаммын деп дәлелдеу үшін бұл кісінің төл құжаты болу керек міндетті түрде. Біріншіден, екіншіден балаға тудырал куәлік алушы бұл кісіге сотқа жүгіну керек емес, өйткені дәрігерлік куәлігі бар. Дәрігерлік ал туды тіркеу дәрігерлік куәлік, не болмаса сот шешімі. Егер дәрігерлік куәлік болмаса, сот шешімі арқылы туын тіркеуге болады. Енді бұл кісінің бір загвоздка дейді, бұл жаңағы жеке куәлігі жоқ. Сосын жаңағы тіркеуде бұл деген Райымбаева деп тұр. Енді бұл кісі жаңағы өзінің жеке куәлігін алғаннан кейін, роддомнан жаңағы куәлікті алғаннан кейін сотқа жүгінеді. Роддомның жаңағы түскен тіркеуінде жаңа менмін деген Мұхтарова жаңа Райымбаева адам, бір адам деген соттың шешімі керек. Сол соттың шешімі шыққаннан кейін бұл кісі баласын тіркей алады. Енді бұл жерде мәселе былай ғой, бұл кісі өзі құжатсыз жүр, баласы басқа фамилияға жазылып кеткен. Одан кейінгі мәселе енді бұл кісінің баласы үйленген. Қазір бұл кісінің баласы бар. Енді бұл кісінің баласының құжатының жоқтығына байланысты, бұл кісінің баласының баласы немересі әйелінің фамилиясына жазылып тұр. Енді оның барлығын қалай реттеу керек болады сонда? Бұл жерде енді бір үлкен бір үшін бірінші анасы өзі құжаттандыру керек. Одан кейін барып баласы құжаттанады, бала құжаттанғаннан кейін барып жаңағы бала өзінің немересі болады ғой, енді бұл кісі немересіне әке тану деген не тіркеу бар, соның арызды жолдас екеуі барып арыз береді. Ол бұл жерде сосын жаңағы некеге тұру, соның барлығы солай бәрі сол тек қана құжат болу керек, жеке басын куәландыратын құжат. Әділет басқармасының маманына бере, бұл кісі толықтыратын бір айтатын жауабы бар шығар. Бұл жерде туылған немеренің құжаты бар. Анасының тегіне жазылған болса да, ол өзгерту қиын емес. Бастысы құжаты бар. Оның анасының құжаты бар. Құжаты жоқ сізбен жаңағы балаңыз. Сол екі кісінің құжаты болған жағдайда, мына бер жағындағы құжаттар, некеге тұру, баланың жаңағы туу туралы куәлігін өзгерту, жаңағы әкелікті тану деген акт жазбаларды тіркеудің қиындығы жоқ. Оны халыққа қызмет көрсету орталығы арыз жазып, оны ала алады. Тек жаңағы басты мәселе өздерінің туу туралы куәліктерін алу. Енді Алмагүл апай түсінікті болған шығар, бірақ тағы да қосымша айта кетейін. Енді мерекеде сіздің өтінішіңізді біз қарауға тырыстық, талап тілегіңізді тиісті мекемелерге жеткіздік, арнайы мамандарды осы жерге шақырдық, сізге тиісті жауап беруін сұрадық, келді, мамандар айтты. Енді сізге жұмыс үстіне жұмысты өзіңіз еселеп жүктеп алып
отырсыз, өйткені баяғыда қызыл паспорттың кезінде болмаса, құжатыңызға салғырттық танытпағанда, мүмкін бұндай үлкен шаруаға жолықпас едіңіз. Енді сіз бұдан кейін мамандармен ақылдасыңыз, байланысыңыз, барыңыз, жаңағы сотқа жүгіну керек пе, болмаса басқа қандай тағы да шаралар жасалу керек. Енді қалған қам-қарекетін өзіңіз жасауыңыз керек. Енді бізде тағы да келесі кейіпкеріміз келіп отыр. Көп балалы ана, алтын алқа иегері Атымтай Жомарттарды іздеп, биліктен жағдайына қарасар деген мерекеде үлкен үмітпен келіп отыр. Айтолқын Орынбасарова. Қонақты шақырмас бұрын әуелі сюжет көріп алайық. Жеті балалы Айтолқын Орынбасарова Ақтөбедегі теміржол колледжінің жатақханасында тұрып жатыр. Ас үйі де, жатын жері де, әрі аяқ киім шешетін орны да бір жерде орналасқан аядай ғана бөлме. Тар бөлменің бір бұрышында балалардың кітап дәптері мен киім кешектері салынған шкаф бар. Балалардың кішісі кішкентай жерде ары-бері жүгіріп ойнап жүр. Теміржол колледжінде кіші қызметкер болып қызмет еткен Айтолқын 2010 жылдан бері бала күтіміне байланысты демалыста. Алтын алқа иегері деген атақ үшін жеті балаға бар болғаны 15 мың теңге алады. Ол 15 мың теңгені жатақханаға төлеп отыр. Ал күзетші боп қызмет істейтін отағасының айлығы шайлыққа әрең жетеді. Мына үй тарлық етеді, балдарым бар. Сол балдарымда арманы сабақ оқи алмайтына бөлмеден сол жағы қиында болып тұр. Сол көмек болса кішкене. Жуыну мен дәретхана мәселесі де қиындық тудырады. Әсіресе түнде кішкентайлардың дәретханаға баруы қиын. Балалар да өздерінің бөлмесі асыр салып ойнайтын жер болса деп армандайды. Ол жаңа пәтерге көшті. Тоғызан бізде жаңа пәтерге көшсек қой. Сабақ оқитын бөлмеміз болады. 2010 жылы көп балалы ана ретінде үй кезегінде тұрған Айтолқын Орынбасарова кезекке 373-ші боп тұрған. 8 жылдан бері кезек тек 172 адамға ғана жылжыған. Бұл күні 201-ші кезекте. Баяу жылжыған кезекті ескерсек, үй алуға қол жеткізу үшін әлі біраз жыл күтуге тура келеді. Айтолқын Орынбасарованың өзін ортаға шақырайық. Енді жайымен, жағдайымен таныс болдыңыздар. Келіңіздер. Тоғыз адам аядай ғана бір бөлмеде тұрып жатырсыздар. Енді балалар жиі ауырып қалмай ма, тар жер, аядай бөлме? Балалар тарлық етеді ме бөлмеміз? 16 метр квадрат, тоғыз адамбыз. Үлкенім 14 жаста, қыз бала. Соған қиын, асынамын, кейініп, шешінуі қиын, өсік бәртқасын. Балдар сабақ оқығысы келеді, онымен оқи алмайды. Кішкентайлар дәптерлерін алып кетеді. Сол. Жатақхананы жалға алып тұрып жатырсы. Ей. Алтын алқа иегері деген атағына алатын 15 мың теңгемді сол жатақхананы жалға беріп жаратып отырмын дедіңіз. Ал күйеуіңіз қайда жұмыс істейді, қайда қызмет істейді? Жолдасым күзет полициясында жұмыс жасайды. Біз сіздің талап тілегіңіз, өтінішіңіз бойынша қарастыруға тырыстық. Сіз облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың да атына хат жолдаған екеніз әлеуметтік желіден. Біз ол хатпен де таныспыз. Енді біз сіздің сұрағыңыз бойынша тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінен де, тұрғын үй секторының меңгерушісін де шақырған едік. Енді бұл кісілер өкінішке қарай студиямыздан жоқ, студияға келмеді. Бірақ есесіне сіздің округті қарайтын Алмагүл Бекенова апайымыз келіп отыр, қалалық мәслихаттың депутаты. Осы кісіден сұрайық. Мен сіздің мәселеңізбен негізінде таныс емеспін. Бірінші рет көріп отырмын сізді. Сол округтің депутатымын. Мына бөпелеріңіз осы Ақтөбеде туынды ма, әлде ауылдан көшіп келдіңіз бе? Осы қалада. Сіздің жағдайыңыз қазір өте қиын. Өте қиын. Мына жеті баламенен кішкентай енді жатақханада жату өте қиын, балдарға да қиын. Біздің қандай көмек сізге көрсете аламыз? Әңгіменің қысқасы, сіздің бір балаңыздың маған фамилияңыздың атын берсеңіз, мен оған Жилстрой банкқа ай сайын ақша салайын. Біздер сондайда көмек көрсетіп жатырмыз депутаттар. Енді депутаттар сіз сияқты адамдар. Депутат ретінде, адам ретінде сондай сізге көмек бере аламын. Сосын басқа көмек ретінде мына юридический аспект дейді ғой, сондай көп-көп сұрақтар болады.
балдарын есегесін, ондай да көмектесейік. Енді мына жерге Айтолқын апайдың да балалары келіп отыр екен, сұрайықшы. Аттарың кім? Тоғжан. Тоғжан. Аяна. Аяна. Енді сендер өздерің жаңа сюжетте көріп отырмыз. Сабақты еденге отырып оқып отырсыңдар. Біздің үйіміз болса ғой, сабақ оқитын жеріміз болар еді деп сендер мектептегі сабақ үлгерімдерің қалай? Жақсы. Кілең бес пе алатының? Бес. Беске оқисың ба? Иә. Қандай үйірмеге барасың? Би. Биге қатысасың, иә? Тоғжан? Тоғжан жоқ, қатыспайды. Енді сіздердің мектептен біз мұғалімдерді, ұстаздарды шақырған едік. Енді бүгін студиямыздан ол кісілерді көрмей отырмыз. Енді бұл кісілінің балаларының барлығы талантты. Көзімізбен көрдік, бардық. Бірі биге қатысады, біреуі жаңағы спорттық үйірмелерге қатысады. Бірақ бұл жерде қолдың тағы да қысқалығы. Өйткені бұл кісінің балалары мектеп үйірмесінде көп қарастырылмайды дейді. Сондықтан ақылы үйірмелерге беруге тура келеді. 8-ші мектепте және 42-ші мектепте оқиды балалар. Гараноға келіп тіркелу керек сіз. Ақысыз өте көп кружок үйімдер сондай ұйымдастырылып жатыр. Енді бізге тағы да келесі бір кейіпкеріміз анамыз келіп отыр. Анамыздың тілегі баласы үшін шырылдап, баласы үшін бәйек болып келіп отыр анамыз. Сонау Шалқар ауданы Қайдауыл станциясынан келіп отыр Алима Төлеуова. Енді Шалқар ауданынан келіп отырған апамыздың, анамыздың талап тілегін естімес бұрын әуелі экранға зер салайық. Шырайлым Құдасова Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті филология факультетінің 3-ші курс студенті. Ақылы бөлімде 343 мың теңге төлеп оқып жатқан қыздың бұл қалтасына едәуір салмақ салады. Өйткені ауылдағы анасын алаңдайды. Әкем тірі болса басқаша болар меді деп ойлайды. Сол себепті оның арманы грантқа ауысу. Өйткені тегін оқитындай оқу ордасына еңбегі сіңгендігін айтады. Университет атын шығарып талай білім бәйгесінде биіктен көрінді. Оған дәлел халықаралық Ломоносов 2017 жас ғалымдар мен магистрлердің конференциясына қатысып, ғылыми мақаласы үшін жүлделі 2-ші орын алған. Дәстүрлі Исаев оқуларында да ғылыми мақаласы озық шығып 1-ші орыннан көрінді. Оның ғылыми мақала жазбалары Башқұртстанда Уфа қаласында басылым беттерінде жарық көріп жүр. 21 жастағы Шырайлымның университет қабырғасында жүріп, жеткен жетістігін жетекшісі растайды. 21 студенттің ішіндегі озығы, жалпы тобында өте үздік студенттер баршылық дегенмен де Шырайлымды ерекше атап өтуге болады. Ғылыми мақалаларының оның басты ерекшелігі мына қазіргі әдебиеттегі жаңа жас авторларды, оның ішінде мына 90-шы жылдан бермен қарайғы авторларды шығармаларын зерттеп, соны жарыққа шығаруында тек қана магистр көлемінде немесе Қазақстан көлемінде қалады деп ойламаймын. Қазақтың әдебиетін бүкіл дүниежүзіне танытатын өте дарынды болашақтағы жас ғалымдардың бірі болады деп есептеймін. Белсенді студент егер грантқа ауысса, алдағы уақытта сабағын жақсы оқып, одан әрі білімін жетілдіріп, магистратураға түсіп, ғылым жолын қуғысы келеді. Зейінді қыздың арманы ғалым атану. Шырайлым Құдасова филология факультетінің студенті болашақта ғалым болсам деп армандайды екен. Енді Алима апайдың өз аузынан естісек. Мектебінде жұмыс жасаймын. Осыдан 3 жыл бұрын ұрласым дүние салды. Өзімнің 3 балам бар. Бірінші балам 23-те Байсе университетін бітірді. Одан кейін мына Шырайлым бұл 22-де Жұбановта оқиды. Одан кейінгі қыз балам мектеп жасында. Енді 23 жасар жаңа балам да универ бітіргеннен кейін диплом қолында. Енді қазіргі таңда ол жұмыс істеп отыр. Сондықтан да мына Шырайлымның оқуын төлеу маған бүгінгі таңда қиындық соқтырады. Сол үшін де келіп отырмыз бағдарламаға. Жұбанов атындағы университетке шықтық, басшылығына байланыстық. Енді түсінікті болу үшін енді грант кез келген адамға берілмейді. Оның өзінің берілу талаптары бар, шарттары бар. Енді жауапты маман келіп отыр, микрофон жалғасақ. Жалпы Шырайлымның үміті бар ма ауысуға? Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің өзінің ішкі ережесі бойынша талаптарға сәйкес құжаттарды тапсырған кезде әрине ол университеттің ішкі жеңілдігіне ауыса алады.
жалпы университет бойынша 11 мыңға жуық студент бар. Оның ішінде әлеуметтік жағдайларына байланысты отбасылар бар. Жартылай жетім, тұл жетім және біздің жалпы мыңнан астам студенттеріміз осы әлеуметтік жағдайға енеді. Шырайлым оқу ұзаты. Бұл біздің университетіміздің ішкі ережесіне талапқа сай. Сондықтан ол әрине ауыса алады. Біздер Шырайлым Құдасованың әлеуметтік жағдайдан бөлек өзінің ең алдымен университеттің ішкі ережесінің талабына сай оқу озаты деген номинациямен өте отырды. Қазіргі таңда Шырайлым Құдасова 2017-2018 оқу жылының екінші семестріндегі оқу ақысының жеңілдігіне байланысты 100%-ға өтіп отыр. Құттықтаймыз. Бұл жөнінде оның сертификаты бар. Табыстауға рұқсат етіңіз анасына. Тұлысын Алим апай. Енді арамызда Шырайлымның жетекшісі де отыр. Бірге ғылыми жұмыстар жазып, бірге ізденіп, бірге байқауларға, бәйгелерге барып жүрген жетекшісіне сөз берейікші. Шырайлым болашақта ғалым болсам дейді. Шырайлым бірінші, екінші жылдер орындарды алып жүр. Жетекші ретінде мен Шырайлым айтам, мен өзімнің мақсатыма жеттім. Бірақ бұл сен үшін әлі алғашқы баспалдақ. Онымен тоқтап қалмау керек. Магистратура оқиым дейсің, жарайды оқи ғой. Магистратурадан кейін әрмен қарай да жалғастыру керек қой. Сондықтан бұл жерде айтатын сөз бар ғой. Ең бірінші талап және еңбек керек. Анамыздың мерекеде тағы бір тілегі бар. Осы жерде Шалқардан атқамінер азаматтары келіп отыр. Өтінішіңізді айтсаңыз болады. Мархабат. 23 жасар балам Байжи университетін бітірді. Қазіргі таңда жұмыссыз деп. Мен сол балама енді былайынша қарасақ ер бала семьяның басшысы ғой, енді әкесі жоқ болғасын қазіргі таңда. Артындағы екі қарындасына қарайлайтын, жұмыс жөнінен болса да балама, я болмаса тұрғын үй жөнінен болса деп. Қазірде мына жұмысқа орналасу үшін ешқайда да барудың қажеті жоқ. Қай жерге жұмысқа тұрып орналасқысы келсе, мемлекеттік қызметке өту керек. Арнайы тест бар. Тест тапсырғаннан кейін құжаттарын тез арада рәсімді тапсырғаннан кейін әңгімелесу бар, өзін көрсеткеннен кейін сол мамандығы бойынша жұмысқа тұру мүмкіндігі бар. Енді бүгінгі біз мерекеде аналардың тілегін кері қайтармауға, ортамыздан ренішпен кетпесін деген ниетте күш жұмылдырып отырмыз, сіз біздесіп. Бірақ ортамызға мерекеде ренішпен келіп отырған ана да бар. Ол кісі де Шалқар қаласынан келіп отыр, осы уақытқа дейін жұмысы жүрмін. Істеген қызмет еткен жұмыс орны жабылып қалған. Жұлдыз Нұрадинова. Жұлдыз апай, енді сізбен бір-екі күн бұрын сөйлескенімізде сіз өзіңіздің ауырып қалғандығыңызды жедел жәрдем шақыртып жаңағы кішкене жағдайыңыздың денсаулығыңыздың болмай қалғанын айтқан едіңіз. Қазір қалай тәуір болдыңыз ба? Әлде ауырып жүрмін, осы неден тарықтан шағылмай жүргесін, қиналып жүрмін. Яғни қан қысымыңыз көтеріліп кетті деп айттыңыз, е? Енді сіздің телефоннан біз мазаңызды алмайық дедік, студияға келіп өз аузымен айтсын дедік. Енді өзіңіз айтсаңыз. Кішкенін толқып отырмын, қиналып жүргесін. Мен 2015-тің 5-ші майынан бастап тупаницадан қысқардым, көп балалы анамын, басында жеке баспанам жоқ. Ауруханадан қысқардыңыз ба, әлде аурухана жабылып қалды ма? Жабылып қалды аурухана. Сол жабылмастан бұрын бізге больницаға келіп жиналыс жасады. Стресске неге түсуге болмайды, жұмысқа тұрғызамыз деп. Сол кезде мен жалғыз мен сөйледім. 4 балам бар, басында кредитім бар, жеке баспанам жоқ, менің беретін ақшам да жоқ, орамалым жұмысқа тұратын. Мен қалай тұрамын дедім. Сол кезде 3-4 адам келді осы Ақтөбе облысына әйтеуір. Біреуі әкематтың орынбасарымын деді. Сол апаймен жаңағы обздраптанау бастық шығар әйтеуір. Сол Тупаницаның бастығы, сол 3 адам менің фамилиямды жазып алды. Сол кезде мен жылап тұрып бүткіл жағдайымды айттым. Ол кезде менің екінші қызым науқас, оны да бірталай сүйредім. Өзім қалтамен емдетіп операциясын жасаттым. Сол судорог ұстайды, бүкіл жиған тергенім соған кетті менің. Осы күнге дейін сонымен алысып келдім мен. Сондықтан мен ешқандай жағдайым болған жоқ. Сол кезде мені қысқарғанына 3 жыл болды. Одан кейін бізге биржа арқылы шамалы ақша төледі.
Одан кейін жұмыссыз қалдық, жұмыс жоқ, әр жерде істеп жүрдім, вақтыға бардым, анда бардым, мында бардым. Ол мен екі кішкентайым әр жерде, бірсе шешем үйіне, бірсе бауырларым үйіне тастағасын, жағдай болмады да, сосын мен тұрақтап қалайын деп, 2016 жылы әкімге арыз жаздым. Ол кезде Данағұл Ербол деген кісі жігіт болатын. Ол жігіт менің арызымды қабылдап, неге жіберді? Райса бізге жіберді, биржаға жіберді, Алтай жұмысқа жіберді. Өрлеу программасына қатыстым, өйткені ешкімге бермей әтірке, мен жеке кәсіпкерлік оқыдым, өзім жеке кәсібімді ашқым келіп. Соны тапсырып, өрлеу программасына қатысып, Алтай 26 мың теңгеден маған ақша берді. Сөйтіп, мен екі әсер пеш алып, осы күнге дейін сонымен айналысып келем. Енді 2017-де қатысуға болады екен өрлеу программасына, кеш қалып қойдың деп менің қабылдаған жоқ. 2017 жылы мен жұмыссыз қалдым. Тек қана 2016-та 6 ай істедім, болды. 2017-де барғанымда біз алып қойдық, 6 айдан кейін кел деді. Жақсы құрсын, өзімнің кішкентай кәсібіммен жүре тұрайын деп жүре бердім. Бірақ 7400 теңге пособие алдым. Сол ішінде 4000 бірдеме пособиям, 4200, 2200 нанның ақшасы деп, в общем, 7400-ді 60 теңгеме алдым. Сонымен жүрдім. Сосын бір жыл миған, в общем, 2017 жұмыс берген жоқ. 6 айдан кейін барғанымда өзіміз ақшасын тауып бере алмай отқанда жұмыс жоқ деді. Бірақ соның арасында мен әкімге де кірдім арыз жазып. Әкімге кіріп едім, мына адамға декабрьде жұмыс тауып беріңдер деді. Декабрьдің аяғына дейін күттім, болған жоқ. Декабрьдің аяғына таман қайта кірдім әкімге. Сол кезде биржаның адамдарына бәріне сөгіс берді. Комиссия құратын болды, тағы қалды, январда тағы барып едім, тағы жоқ. Сонымен Нұрсұлтан Назарбаевқа арыз жаздым, оның жауабы келген жоқ. Ол жерде хатыңыз, жазған хатыңыз бар, иә? Бергенім, алдым деген келіп тұр. Жазған хатыңызды. Нұрсұлтан Назарбаевқа жазғаным, алдым деген келіп тұр. Өзім 2003 жылдан бастап Нұр Отан партиясына налогын төлеп келдім. Осы күнге дейін ешқандай жәрдем көргенім жоқ. Былтыр Нұр Отанға мен міне мынандай қылып печат бастырып алдым, арыз жаздым. Ол кісілерді шалқардың Нұр Отан партиясына звандап ескертті. Қалаға келіп едім, қалаға келгеннен кейін 2-3 күнге дейін ұстай алмадым. Жаңа Нұр Отан партиясының өзі звандап бір күн шақырып әкімге кіргізді. Әкім сол жерде комиссия құрғандарды сөгіп, орынды босатыңдар, жұмыс істемейтін болсаңдар деп сөгіп, сүй деп сөгіс беріп еді. Тағы комиссия құрды, Нұр Отан бастығы шалқардың. Өзім хабарласам деді. 2 ай күттім, 3 ай күттім, жоқ, әрі барам, бері барам, ұстай алмадым. Сонымен бұдан да нәтиже жоқ. 3 жылдан бері жұмыссыз жүрсіз, бірақ жеке кәсібімді өрлеу бағдарламасының аясында аштым, азынаулақ көмек алдым, бірақ 25 жыл еңбек өтілім бар, мен өз мамандығым бойынша жұмыс істегім келеді. Ол я болмаса маған емханадан, я аудандық ауруханадан жұмыс табылса деген талап тілегіңіз болды. Енді біз сіздің өтінішіңіз бойынша Шалқар аудандық әкімінің орынбасары Әлия Боранбаеваға шықтық. Ол кісі сіздің жағдайыңызбен таныс, менің қабылдауымда бір-екі рет болды деген әңгімені айтты. Сен біреу сол болатын негізі. Аха. Солай деп бізге айтты. Сізге жұмыс орындарын бір мекемелерден ұсындық деді. Ұсынғанда былай болды. Мен өрлеу программасына қатысып жүрдім ғой. Сол кезде маған мына Райса біздің қыздар айтты. 20 мыңға 0,5 ставка не бар деді жаңағы. Жұмыс бар, соған тұра тұр. Қандай жұмыс, нақтырақ айтыңызшы? Кітапханада не техничка болып жұмыс істеуге. Сосын мен я деп келсін, бірақ айттым, мен жаңа резюмамды тапсырып қойып едім поликлиникаға. Ертең осы май айында босайды, соны орнына істейін ба деп соны күтіп жүрмін деп едім. И анау жарты ставка ғой, автоматически ауыстырамыз деді. Енді сол орын босаған уақытта мен ауыстырған жоқ. Мен сонда әкімге бардым, жилап бардым. Мен неге ауыстырмайсыңдар, мен больницаны сұрап отырым деп. А поликлиниканың бастығына барғанымда айтты, сен арыз жазыпсың, поликлиниканың босағасына аттаушы болма деді. Сөйтеді, осылай шығарып салған. Асқар деген жа фамилиясын ұмытып қалып отырмын, сол кісі осылай шығарып салды. Соны өткенде әкімге айтқан, олай айту жекесі ма неге, ол жеке поликлиникасы ма неге маған олай қуып шықты дегенімде олай айтпайды дейді. А мен айтам, төбеден бәрімізге бір Алла куә, Алланың алдында мен өтірік айтпаймын. Сөйтіп мені қуып шықты ол кісі. Сонымен мен жылап еңіреп, ана 20 мыңды істемеймін, онда мен жұмыссыздықпен тіркелемін, мен күтемін поликлиниканы деп, сөйтіп мен күтіп келе жатырмын әлі. Енді сіз бір апта бұрын бізге хабарласқаныңызда айтқан едіңіз, аудандық әкімдіктен маған хабарласты, бір жұмыстың реті шығып тұр деген әңгіме айттыңыз. Иә, одан кейін маған хабарласып тұр, бүгін де хабарласты. Кім хабарласқанын білмеймін, биржадан деді,
әйгерімін деп әуелі звонда бүкіл данымның бәрін сұрап алды. Қалайсың, үйің бар ма, нең бар ма, бәрін сұрап алды менен. Бүгін да звондап, жұмыстың рейті бар етті, соған хабарласып едік қой дейді, тастап жіберді. Оны айтқан жоқ, нақты не екен, айтқан жоқ маған. Науқас балаңыздың денсаулығымен осы уақытқа дейін арпалысып келес, әкімдікті, мекемелерді жағалап шаршадым. Сол үшін ауру таптым деп отырсе. Енді осы жерде жұмыспен қамту бөлімінен Шалқар ауданынан келіп отыр. Маманға сөз берейікші. 2017 жылы бұл кісінің тағы да өтініштері бар бізде. Қоғамдық жұмыстар ұсынылды. Бұл кісі жаңағы аудандық орталық ауруханадан тұрақты жұмыс тұрады. Бұл кезде уақытша жұмысқа, қоғамдық жұмысқа бармады бас тартып. 2017 жылы осы немен барылған жоқ жұмысқа. 2018 жылы тағы да шартылай, ақшалай көмекке өтініш білдіріп, ай сайын 26.622 теңге тағайындалды, төленіп отыр. Сонымен қатар жаңағы ақылы қоғамдық жұмысқа, қала әкімі аппаратына, алтайлық жұмысқа, қоғамдық жұмысқа жіберілді. Қазіргі таңда бұқсы қоғамдық жұмыста. Қайда жұмыс істеп жүрсіз? Инфраком көшеде жүрем. Сол кезде алтайдан кейін келдіп қоя берді. Алтайдан кейін барғанымда жұмыс ақшасын тауып беремін деп, ненің жұмысы саған деді. Мен ешқайда барған жоқпын, уже толқы жоқ, адам беті қайтып қалады уже. Өйтіп жалған айтпаңыз. Мен мына екі көзіммен көріп отырмын, төбеде Алла бар. Менің туып-панцияда істейтін қыздарым жұмыс қысқарайын деп жатқан уақытта медсестралардың өзі Шалқарда міне 300 мың теңгеден ақша жинап, санитарке 150 мың теңгеден тұрды. Ол кезде больницаның бастығы бұл қайырып Жангелді деген болады. Қазір ауысып кетті ғой. Қазіргі таңда да мен поликлиниканың қыздарының бәрі сен сияқты жұмыс істейтін адам жоқ. Егер поликлиникаға тұрсаң, біз сен сұрап алар едік, ақшаң бар ма, тұрғызамыз деді. Ақтөбе облысында мен көрдім, әділ екен. Резюме тапсырып едім, мен жұмысқа шақырды. Бірақ мен бұяқта квартирам бар, тамағым бар, мен тұра алмаймын деп отказ бердім. Ал Шалқарда ешқандай әділдік жоқ. Сол мен шырылдап жүргенде 5 баласы бар деп тұрғызып атты. Оның інісі прокуратурада істейді, сол тұрғызыпты. Оның күйеуі 3 баласы жұмыс істейді, өзі жұмыс істеп жүр қоғамдық жұмыс арқылы. Екі этажды үйде тұрады. Енді апай, бұл енді қазір айта берсек, бұл жіп сияқты созылып, ұзыннан шұбақ кете беретін нәрсе. Шалқарда әділдік жоқ, соған бола мекен деп отыр. Енді мына жерде сұрақ, сіз әкім тапсырма берді, пәрмен берді, жұмыспен қамтылсын деген әңгіме айтты деп отырсыз. Енді әкімнің несіне айтқан пәрмені неге орындамай отыр тапсырмасын? Әкім, білмеймін, әкімнің алдына қайта-қайта кірдім ғой. Әкім негізі мына адам не істеді, қайта-қайта келді деп жауапкершілігі жоқ қой. Неге қарамай отыр енді? Комиссия құрды, комиссиясы қайда? Есенді мен барғанда сонда орынды босат деп айқайлады ғой. Содан кейін сол адам не істеді деп қадағалап отқан жоқ әкімнің. Енді жергілікті жерден, я болмаса облыстық мәслихаттан келіп отырған депутат жоқ, бірақ қалалық мәслихаттың депутатынан сұрайықшы. Алмагүл Шубайқызы, сіз не айтасыз? Мүмкін сіз мына повар қылып әлде сондай маманға оқытарсыңыз, а мына көше сыпыруға емес. Ол көшеге шыққан әйел, ол сыпырғаннан ешқандай нәтиже болмайды ғой. Ол бір 6 ай сыпырар, 12 ай сыпырар, одан болмайды ғой. Сөзіңізді білуге болады ма? Сондай переобучение, повышение квалификацияға барарсыңыз. Енді осы жерде дұрыс мәселе көтеріліп отыр. Бас қалай оқытып курстарды, жұмыстың реті бола ма? Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту 2017-21 жылдарға арналған бағдарламасы аясында кәсіптік оқуға жіберуге болады. Аспазшылық, тігіншілік, кәсіптік негізде. Сіз оған да тіркелдім деді. Бұл оқуда былтырда тіркелдім. Бизнес бастау арқылы тағы да кредит алып, өзіңіздің кәсібіңізді ашуға болады. Иә, мен өзім жеке кәсібімді ашқым келіп оқыдым, баста солай жеке кәсібімді ашып, өзіммен өзім жүрсем, балдарымды солай аяқтандырсам деймін. Өйткені маған тұрақты жұмыстан гөрі де өзім жеке кәсібім жақсы. Мен әкімге кіргенде де солай айтамын, осыны үлкейткім келеді дегім келеді. Былтырда тіркелдім аспазшылыққа. Яғни тұрақты жұмыс табылған жоқ, сол табылмауына байланысты енді мен үйде құр отырмайын деп кәсіпкерлікпен айналсайын, қолымнан келген нәрсемді істейін дедіңіз. Қам қарекетін жасап жаңа өрлеу бағдарламасына қатыстыңыз, ол арқылы сіз игілігін көрдіңіз бағдарламаның. Одан кейін сіз аспаздық
курсқа жазылдың дедің? Былтыр жазылдым, тіркелдім, yeah. дедіңіз. Бейіл да тіркелдім. Ол неге жүзеге кәсіпай қалды? Білмейм, былтыр тіркелгенімде кезегін келген жоқ деді. Бейіл барып едім. Бейіл қайта тіркеп шақырам деді. Ол мен әлі шақырам. Бейіл наурыз айында басталады. 2018 жылы наурыз айында. Яғни, наурыз айында бұл кісі аспаздық курсқа жазылуға қатысса, тіркелсе... Тіркеуілтірім. Бұлтырдан бері тіркеу, бейіл қайта тіркеу. Енді оны жаңалау керек қой. Аха, енді бұл жерде бұл кісінің... Сол сіз, Жұлдыз, сол кәсібіңізден қалмаңыз. Сіз қолыңыздан кәсіп келеді, сіз жалқау емессіз. Сіз сол курсқа барыңыз, үйреніңіз. Содан кейін тағы да жұмыс бермесе, тағы да шығыңыз. Енді бұл жерде сіз енді менде кәсіп жоқ, жұмысым жоқ, өкіметтің барлығы кінәлі деп үйде қолыңызды қусырып отырған жоқсыз, еңбектеніп жүрсіз, кәсіппен айналыссам деп жүрсіз. Енді қам қарекетін барынша қолыңыздан келгенше жасап жүрсіз. Енді біз бұл жағдайды бақылауда ұстаймыз. Ақтанов 54 ток-шоуы сіздің мәселеңізді бұл жерден тоқтатып қоймайды. Әлі де бақылаудан ұстап, бір жетістікке жеткенше бір нәтижесі шыққанша біздің бақылауымызда болатын болады. Енді бұл кісінің тағы бір мәселесі бар. Бұл кісі жалғыз басты ана категориясы бойынша кезекке үй кезегіне тұрған. Енді тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінен де маман келіп отыр, сұрайықшы. Қабылдауға келіп жүр, таныс. Нұрадинова Жұлдыз апай тұрғын үй қатынастары туралы 97 жылы 16 сәуірде Қазақстан Республикасының заңы бар. 68 бабының 11 тармағы бойынша толығымен отбасы санатымен 2008 жылы кезекке тіркелген 11 декабрьде 2008-дің. Сол кезден кезекте тұр. Қазіргі таңда 47 болып тұр кезекте. Бізде қазір ауданда 2018 жылғы 1 январда жағдай бойынша барлығы 432 адам тіркеуде бар. Оның ішінде жетім балалар бар. Әлеуметтік сала бойынша 255 адам тұрады. Соның ішінде толығымен отбасы бойынша 47 кезекте тұр. Аталған заңның 74 бабының 1 тармағы бойынша тұрғын үйдің кезегіне тұрғаннан кейін пәтер кезек ретімен беріледі. Ол түсінікті, пәтер кезек ретімен беріледі. Бірақ 47 деген енді ол аудандық жерде ол көп уақыт па, әлде мүмкіндік бері қарай жақындай ма үй алуға деген? Енді ауданда қазір құрылыс бөлімі арқылы үйлер салынады. Мысалы, әлі салынған жоқ. Салынып келе жатыр осы уақытқа дейін. Бірақ енді біздің аудан дотационный аудан болғандықтан жергілікті бюджеттен ол ақша көп үй қар салуға жете бермейді. 4-5 үй, 5-6 үйден салынады. 2 пәтерлік үйлер салынып келеді. Енді жылына қанша үй беріледі? 5 үйін 10 адам, 12 адам үй алады жыл сайын. Демек, әлі де сізге бір 4-5 жылдың маңы күтуге тура келеді. Енді әңгімемізді түйіндейік. Сіздің мәселеңіз біз жаңа айттық, әлі де қарастырамыз. Бұл жерден ол мәселеңіз шешілген жоқ. Қандай да бір мүмкіндіктер болса, қалт жібермеуге енді өзіңізде тырысыңыз. Біздің келесі кейіпкеріміздің де өз тілегі бар. Қаршада айынан қиындық көрсе де мойыған жоқ. Ес білмейтін жастай әкесінен 7-ші сыныпта анасынан айырылды. Ендігі оның арманы өз баспанам болса, үйім болса деген тілек ниетімен келіп отыр. Айгерім Скендирова. Айгерім Скендирова негізі Мұғалжар ауданының тұрғыны, бірақ қазір Ақтөбе қаласында қызмет етіп жатыр. Солай ғой? Я саламатсыздарма. 2001 жылы біз отбасымызбен сол Қандыағаш қаласына көшіп келдік. Нағашы атам, әжем, анам ол кезде тірі. 2003 жылы осы анамның дүниеден өтуіне байланысты. 2006 жылы сол нағашы атам, әжемнің қолында қамқорлықта қалдым. Өзімен кейін бір інім бар, 95 жылғы. Сол 2006 жылдан бері біз міне қазір енді 12 жыл кезекке тұрдық. Жылдар өте келе біз өзіміздің сол Қандыағаш қаласының Мұғалжар ауданы әкімдігіне жаңағыдай хатта жолдап, біздің ол кезде атам сауатты кісі, үлкен кісі болғанмен, ол қазір жасы да 90-да, тыл ардагері өзі. Сол өзі құжаттарымен жаңағыдай барып, жолығатын адамдарға жолығып, сөйтіп құжаттар жинап, жағдайларымызды айтып жүрді. Содан бері енді кезек жақындап келе жатыр, кезекпен күтіңіз дейді барлығы да барған кезде.
Брайнда Вашахта. Я не сез Мугалжара Ауданда кезекке тұрдыңыз, Кандагаш қаласында, я аудандағы әкімдікте тұрдыңыз. Ал қазір Ақтөбе қаласында жұмыс істеп жатырсыз. Қайда жұмыс істеп жатырсыз? 41-ші мектепте мұғалім болып жұмыс істеп жатырмын. Сонда сабақ бересіз? Иә, сабақ беремін. Бір жыл бұрын? Бір жыл бұрын тұрмыс құрдыңыз, тұрмыс құрдым, иә. Осы жаққа? Иә, көшіп келдім. Ендігі арманыңыз баспанам болса десе, енді біз қазір Мұғалжар ауданының келіп отырған мамандарға сөз береміз, бірақ енді сіз қазір Ақтөбеде жұмыс істеп жатырсыз. Егер үй бере қалса, ол қалай болады? Жұмыс орныңызды ауыстырасыз ба? Әрине, иә, 10 жыл бойы күткен үйімді беріп жатса, маған қазір кезде өзімнің баспанам болған жақсы, сондықтан ол кезде алып жапсам, әрине, Қандаш қаласына барып. Енді үй кезегіне 2006 жылы тұрсаңыз, 12 жыл бойы үй кезегінде тұруда. Оғай емес, аз уақыт емес, шыдамдықпен, сабырлықпен күтіп келе жатырсыз. Енді Мұғалжар ауданынан келіп отырған маманға сөз берейік, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінен келіп отыр. Алдымен осы студияны пайдаланып, мына барша қазақстандық аналарды, апаларды, қарындастарымызды халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтағым келеді. Сіздерге зор денсаулық, ана бақтан, әйел бақтан тілегім келеді. Болашақта мұндай сіздің отбасында проблема болмай, тек той қуаныш болсын деп тілегім келеді. Рахмет. Енді Айгерім өзі пропискасы біздің Қандыағаш қаласында кезегі қазір бүгінде 3-ші кезекте тұр. Ауданымызда жалпы 1360 адам тұрғын үйге мұқтаж болып тіркеліп, тұрғын үй кезегінде тұр. Осы әлеуметтік мәселені шешу мақсатында Қандыағаш қаласында 90 пәтерлік тұрғын үй қайта жаңартудан өтіп жатыр. Аға, түсінікті, деген сіз асығыстық танытпаңыз. Осы жерде Әйгерімнен сүйіншісін өзім алғым келіп отыр. Өйткені қоныс тойын тойлайтын күнде алыс емес сияқты. Өйткені ағамыздың айтатын жақсы сүйінші хабары бар, жаңалығы бар. Енді Әйгерім қарындасы жаңа кезегі 3-ші кезекте деп айттық қой. Енді осы жылы наурыз сәуір айында жаңа 260 пәтерлік үй пайдалануға беріледі. Енді Әйгерім осы үйден міндетті түрде пәтер алатын болады. Құттықтаймыз, құтты болсын. Табыстап құттықтасаңыз болады аға. Мына қарындасымыздың мейрамы құтты болсын деп. Құтты болсын, айналайын мейрамы. Құтты болсын. Бүгінгі мерекеде аналардың тілегін, өтінішін орындауға тырыстық, тиісті орындарға жеткізуге ат салыстық, күш салдық. Енді бүгінгі мерекені әдемі әнмен аяқтағымыз келіп отыр. Әнді орындау үшін ортаға Орал Қосай Байсенгір, композитор, ақылды ортаға шақырамыз. Бүгін сенің мерекен ғой, не дейін, қабыл алшы бір ән айтып берейін. Ақ сүтің мен әлдиеңнен нәр алғам, өзің менен өсін менің мерейім. Сағындың ба балаңды апам, жүрсің ау сен алаң боп апам. Жақсы екен деп болардың бала күндерің, құтты болсын мерекең апам. Қуанышым берекем апам, саған деген сәбилік әнім бол менің. Саған деген сәбилік әнім бол менің. Қандай қызық немерелер таласып, өз анамды қызғануын қарашым. Мен әлемге жарық дүние сыйлайтын, аман болсын бар адамзат анасын. Сағындың ба балаңды апал, жүрсің ау сен алаң боп апал. Жақсы екен деп бұлардың бала күндерің, құтты болсын мерекең апам. Қуанышым берекем апам, саған деген сәбилік әнім бұл менің.
саған деген сәбилік әнім бол менің. Сағындың ба балаңды апа, жүрсің-ау сен алаң ба бапа, жақсы екен деп бұлардың бала күндері. Құтты болсын мерекең апа, туанышым берекем апа, саған деген сәбилік әнім бол менің, саған деген сәбилік әнім бол менің. Студияға бір ана баласы үшін шырылдап келсе, бір ана құжатының жоқтығын айтып, құжатының жоқтығы балаларымның болашағына кедергі келтірмесе екен дейді. Бір ана жұмыс сұрап келіп отыр. Өйткені бала шағанда асырауым керек дегенді айтады. Ал енді бір ана баспанаға мұны айтты. Балалар жыламаса, аналар бақытты. Адам баласының өміріне нәрі беретін, тіршілікке әрі беретін аналар аман болса, өмірдің мәні де осы. Ақжаулықты аналар, аяулы қыз келіншектер тағы да мереке құтты болсын. Ал Бұқараға айтарымыз толғандырған мәселе шешілмей жүрген шаруа елмен бірге бөлісетін қандай да бір әңгімеңіз болса, жаңалығыңыз болса, төменде көрсетілген мекенжайға хабарласыңыз. Біз байланысқа шығамыз. Бұл Ақтанов 54.